Мына жақта ешкім жоқ сияқты. Жақсы болды ғой. Енді жынға тиетін ит жоқ. Асықпай отырып, сапалы қоқыстардан дәм тататын болам. Тоқта, мен сендерге тиіспеймін. Маған құр осы қоқыс қана қажет. Болды. Басыма бәле тілеп алғым келмейді. Сен басқа жерлерден қоқыстар таба аласың. Бірақ осы жерде күшті қоқыстар. Маған бәрібір, жоғалт көзіңді. Өтінем, тыңдашы. Бұрын бүкілдерің үшін жаман болғаным рас. Бірақ уәде беремін, енді мұнда ешкімге тиіспеймін. Менің мұнда жүргенімнің өзін де байқамай қаласыңдар. Жақсы. Рас па? Иә. Бірақ егер де біреуге жаман қырымен қарасаң, айтпат деме, оңбай кетесің. Сені көзімнен таса қалмаймын. Көзімнен таза қылмаймын деген қызық естіледі. Мүмкін, көзің біреу болған соң айтып тұрсың ба? Хм. Ай, жарайды, құрсын.